Сәтбаев қаласының 51 жылдығын орай үздік аула 2024 байқауының жеңімпаздары анықталды. Яғни жыл бойы көп қабатты үйлердің айналасын өз күштерімен абаттандырып, көркейтуге үлес қосқан меншік иелері бірлестіктері марапат төрінен көрінді. Қатысушы 15 баспананың тұрғындары 5 номинация бойынша жүлдеге ие болды. Сондай-ақ пәтер иелері кооперативі қызметкерлерінің де еңбегі елеусіз қалмады. Биыл Сәтбаев қаласына 51 жыл толды. Мерейлі мерекеге орай қала тұрғындары үшін түрлі шаралар ұйымдастырылып жатыр. Солардың ішінде үздік аула 2024 байқауының жеңімпаздарын марапаттау рәсімі де салтанатты түрде өтті. Ал байқаудың басты жүлдесі үздік үй номинациясын Абай көшесінде орналасқан көпқабатты үйдің тұрғындары жеңіп алды. Бәріміздің борышымыз тұрватқан жерімізді ұқыпты таза ұстау. Баршаларымызды осындай тазалыққа, ауланды ұқыпты сауға шақырамыз. Дәстүрлі сайыс биыл 4-ші рет ұйымдастырылды. Мұнда жасыл аула, жайлы кіреберіс, үздік үй секілді бірнеше номинация сарапқа салынған. Яғни өз баспаналарының айналасын күтіп ұстап, абаттандыруға ерекше ден қойған тұрғындар еңбегі дәріптелді. Байқаудың басты мақсаты да осы: қаланы көркейтуге көпшілікті жұмыла атсалысуға шақыру. Сіздердің бос уақыттарыңызда өз аулаларыңызды таза ұстап, абаттандырып, көңіл бөлгендеріңіз сіздердің осы біздің сүйікті қаламыз Сәтбаевқа өздеріңіздің сүйіспеншіліктеріңіз деп білемін. Жеңімпаз атанған көпқабатты үй тұрғындарына бейне бақылау камерасы, теледидар секілді сыйлықтар табысталды. Сондай-ақ үздік үй меншік иелері бірлестігі мен пәтер иелері кооперативінің қызметкерлері де марапат төрінен көрінді. Айта кетейік, бүгін қала күніне ауқымды концерт ұйымдастырылып, өнер иелері тұрғындарға мерекелік көңіл күй сыйламақ. Абай Нұржанұлы, Информбюро, Ұлытау облысы.